Доброкачественный опухоль дейді, омыртқа тұсынан шығатын ісік ауруы. 2016-да сенбіде емделдім. Ода да енді опам ота жасады, жақсы шықты. Одан кейін 6 жылдан кейін қайталанды. 6 жылдан кейін сол өзімнің алдында врачым Айгерім Балаеваға барып, осындай осындай ауырамын, қайтадан қайтадан жүріп мындай деп барғанмын. Сол кезде ол кісі мені Ақтаудан МРТ ге жұмсады. МРТ ге түсіп, сосын квотаның, сол МРТ ның қорытындыларын көріп, Астанаға квотаға дайындады мені. Астанаға 2022 жылы сентябрь айында келіп түстім осы отделениеге. Сентябрь айында маған жасады ең бірінші Астанада. Одан енді Алланың қалауымен сол кісінің қолдарын жеңдім, аман сау шықтым. Ота жақсы аяқталды, жақсы болды. Осы айдың 2-сінде маған екінші отаны жасады, осы тромбоз. Бұл кісіден тағы міне жақсы шықтым, өз аяғыммен тұрып жүрмін, жүріп жүрмін. Бәрі жақсы. Құстарға, қыздарға, бәріне де көп көп рахметімді айтамын енді. Сіздің тарапынан ешқандай шығын шыққан жоқ? Жоқ, шығын шыққан жоқ, бәрі осы үкіметтің арқасында бәрі.